Сәлем, достар! Бүгін сіздермен бір сұрақ айдары. Бүгінгі біздің сұрағымыз, сіз Қазақстанда тұрып жатқаныңызға бақыттысыз ба? Статистикаға сүйенсек, 2020 жылы отандастарымыздың 22 мыңға жуығы шетелге көшкен екен. Осы туралы халықтың пікірін білейік. Кеттік. Қазақстанда тұрып жатқаныңызға бақыттысыз ба? Иә, да. Өткені бізде өзімізше бостандық бар. Бүкіл мүмкіншіліктер бар. Енді шетелдегі сияқты жағдай жасалмаған, бірақ өзіміздің немізге лайықты. Өзімізге елімізді қашпау керек. Осы сияқтың заңын дұрыстап, жерімізді қорғап дегенде, өзіміз құқықтарымызды қорғауымыз керек. Сол кезде Қазақстанымыз әлі де биікке шығады әлі. Сонда қашпау керек. Қашқындар олар ояқта да нетпейді. Жерсінбейді бәрібір. Өз туған жеріне ештеңе жетпейді. Е, бақытты ма? Ерін ғой, ерін ғой, өз ерін ғой. Қалай болсын, өз ерін ғой, қалай қайтып барады басқа жерге. Ол біздің өзіміздің отанымыз, өзіміз. Туған жерімізді жақсы көрмесек, басқа жерде бізді кім құрметтейді? Сондықтан өз жерімізде бізге қандай болса да жақсы. Конечно, это моя родина, я здесь стану жить. Мне здесь нравится. Енді көшетіндер көше берсін, біз осы елімізді, осы Алла Тағала тәуелсіздігімізге біздің тұрақтылық берсін, көк байрағымыз желбіреуінен таймасын. Біздер тек қана осы еліміз көркөйсе екен, еліміз жақсы болса екен. Мына шеттен оқып келген жастарды шетке кетпей, өзіміздің өздерінің алып келген білімін халыққа, елге жұмсаса екен деп біздер соны тілейміз, елдің тыныштығын тілейміз біздер айналайындар. Ешқандай шетке біздің барғымыз жоқ. Өзіміздің еліміз көркөйе берсін, жаным. Осымен халықтың пікірін білдік, және шетелге көшем деуші азаматтар болса, осыдан жақсы ой түйеді деген ойдамыз. Ал сіздің жауабыңыз қандай? Міндетті түрде комментарийге жазыңыз. Келесі кездескенше.